Қазақстанның көптеген ауылдарын жайбап өткен топан су Қарағанды өңіріне де жетті. Арнастан асқан Сабырғожа өзенінің суы бір түннің ішінде Николаевка ауылындағы 20-дан астам баспанаға кірді. Солтүстік Қазақстан облысындағы Бескөл ауылында орналасқан христиандық зират қоқыс орнына айналды. Ал билік өкілдері жаңа зират ашылғанша ескі зиратты ешкім қарауға алғысы келмейтінін айтады. Қазақстан тарихында тұңғыш рет қарағандылықтар спорттық акробатикадан әлем чемпионы атанды. Бельгияда өткен жастар арасындағы бәсекеде қарағандылық спортшылар жеңіске жетті. Қазақстанның көптеген ауылдарын жайбап өткен топан су Қарағанды өңіріне де жетті. Арнастан асқан Сабырғожа өзенінің суы бір түннің ішінде Николаевка ауылындағы 20-дан астам баспанаға кірді. Үш жылдан бері топан судан көз ашпаған Николаевка ауылының 600-ден астам тұрғыны жандарын шүберекке түйіп отыр. Өйткені жұрт үйімізге су кіргенде көмектеспеген шенеуніктерден енді қайран болатынына күдігіміз бар дейді. Сөздерінше баспанаға белуардан келетін су кіргенше қимылдамаған атқамінерлер тіпті халықты эвакуациялауға да асықпаған екен. Ол аздай судың келе жатқанын ауылдықтар балаларынан естіпті. Балалар айтқанша болған жоқ. Су келе жатыр деді біз. Жүгіріп кім не алдық, документы анамына. Арнасынан асқан Сабырғожа өзенінің суы ауылдың шетіндегі үйлерді небәрі 20 минуттың ішінде шайған. Баспанаға кірген судың 50 сантиметрге дейін көтерілгенін мына іздерден де байқауға болады. Абыр-сабырға түскен жұрт лап берген судан шығамыз деп дүние мүлкілері мен құжаттарын қойып өздерінің әрең шыққандарын айтады. Жоқ. Бірнеде ескерту болмаған. Шул су келгенде ғана азванданылар үйден. Ауылда 20 баспананың су астына кеткені белгілі. Сондай ақмал шығыны бар деген бейресми мәлімет бар. Дегенмен атқамінерлер ол ақпаратты жоққа шығарады. Өйткені малдарынан айырылды деген тұрғындар әкімдікке әлі жүгінбепті. Ал топан суға тосқауыл боламыз деп түнгі кезекшілікке дейін шықса да, шенеуніктер биылғы тасқынның тосыннан келгенін айтады. Пришел по реке. Біз болады деп ойлаған жоқпыз. Су кенеттен келді. Айтпесе біз тасқынға дайын болдық. Түнгі кезекшілікке де шығып отырдық. Шенеуніктер құрылған арнайы комиссия мүшелері тасқын судан келген шығынды анықтайды дейді. Ал әзірге тұрғындарға бірнеше күн бойы судың бетінде қалқыған жиһаздарын өз күштерімен кептіруден өзге амалы жоқ. Солтүстік Қазақстан облысындағы Бескөл ауылында орналасқан христиандық зират қоқыс орнына айналды. Ал билік өкілдері жаңа зират ашылғанша ескі зиратты ешкім қарауға алғысы келмейтінін айтады. Бүгін христиандар үшін маңызды күндердің бірі, олар қайтыс болған жақын адамдарын еске алу үшін зират басына келеді. Ал айналада жатқан пластикалық бөтелкелер, ағаштардың бұтақтары, металл қоршаулардың қалдықтары, ескі ескерткіштер, ешкім керек етпеген ағаш крестер бірнеше жыл бойы жиналмаған. Атаулы күн қарсаңында жылдап жиналмаған зират басына Владимир Пургалев те келген. Бұл жыл сайын қайталанатын оқиға екенін айтады. Қария туыстары жатқан қабірман қолынан келгенше өзі жинайды. Күл қоқыстарын халық қайда жіберетінін білмейді. Маңайда ешбір қоқыс жәшігі де жоқ. Қоршаудың ар жағына шығарып қоюға тура келеді дейді тұрғын. Приехал убрать перед родительским днем, но это каждый год. Вот. Я не знаю почему, но на кладбище вот, сделано как свалка. Выкидывают старые памятники, кресты старые выкидывают. Вот. И все это слаживается за забором, на дорогу. Вот. Ну, я, по-моему, думаю так, что надо или это отвезти какое-то место, чтобы туда сносили. Есть, наверное, ответственные, которые за погребение на этом кладбище. А почему бы вот, не сделать отдельно свалку, а потом они бы увезли уже дальше этот мусор на свалку. Почему-то мы, значит, могилы чистим, убираем, вот, а сваливаем все, вот, как, куда придется, вот, потому что больше некуда. Ауыл тұрғындары зираттың тек алдыңғы кіре берісін кейде жинап қоятындарын айтады. Ал ортаңғы жағына ешкім аяқ баспаған дейді олар. Виталий Смирнов бейіттің шет жағасында жиналған күл қоқыс өздігінен шіріп тынады дейді. Ну и мусор, вот этот постоянно мусор лежит здесь, вот с главного входа оттуда, с кладбища, как за главные ворота. Там еще убирают, вот к родительскому дню.
А вот это по бокам, вот это все, как оно годами лежит, так гниет и гниет. И оградки здесь, и памятники вот то локируют. Так они остаются. Ну, это, конечно, оно вообще, мне кажется, это комхоз должен быть. Он, по-моему, занимается у нас, комхоз. Но он не занимается. Должен заниматься, по идее. А заниматься не занимается. Бескөл ауылдық округының әкімі Ербол Багенов осындай мәселенің бар екен жоққа шығармады. Сөзінше зират қараусыз қалған, тазалыққа жауаптылар жоқ екенін айтады. Ал жеке меншік компаниялар жинау жұмыстарын өз мойындарына алғылары келмейді екен. Христиан зиратында жер телімі аз қалған. Ол жинаушыларға еш пайда түсірмейтінін айтады. Олар тек жаңа зират ашылған сәтте бұл жұмыстарды қолға алу мүмкін дейді. Алдағы уақытта бұл жұмыстар қолға алынатын болады дейді әкім. Она находится действительно уже практически заполнена, через год-два уже практически, поэтому мы сколько частниками переговариваемся, пока, значит, на доверительном управлении никто не хотят, никто не хочет брать, потому что уже практически заполняется кладбище, мы планируем, думаем на территории Бескова где-то недалеко, значит, тоже места сейчас определимся с землей и будем в новом месте будем. Ну, в любом случае, значит, вот это христианское кладбище сейчас почти в середине села остался, поэтому полностью обгородим, значит, полностью ограждение будет, облагородим, мусор все, полностью все вывезем. Петропавл қаласында барлығы үш христиандық зират бар. Олардың екеуі жұмысшылар кентінде орналасса, біреу Новопавловка саяжай телімдері орналасқан жерде. Қазақстан тарихында тұңғыш рет қарағандылықтар спорттық акробатикадан әлем чемпионы атанды. Белгеде өткен жастар арасындағы бәсекеде қарағандылық спортшылар жеңіске жетті. Бельгияда өткен халықаралық турнир алаңында спорттық акробатиканы небір амалдарын жыптасып, шебер орындап жатқан Никита Москин мен Анастасия Долганюк. Әділғазылардың көңілінен шыққан акробатшылар 29-250 балл жинап, бірінші орынға көтерілді. Сөйтіп 13-19 жас арасындағы бәсекеде жерлестеріміз әлем чемпион атанды. Никита мен Анастасия спорттық акробатикамен айналысып жүргендеріне 10 жыл болыпты. Олар осы уақыт ішінде көп жетістікке жеткен. 2013 жылы Польшада өткен халықаралық турнирдің гран-при егерлері. 2014 жылы ТМД елінде бірінші орын алған, ал 2015 жылы Азия чемпионатының алтын жүлдегерлері. Әлем чемпионатының алтын медальді қанжығаларына байлаған қосшып, алдағы жоспарлармен бөлісті. Үш композиция бойынша өнер көрсеттік. Және үшеуінде жоғары деңгейде алып шықтық. Біз алдымызға тапсырма қойдық, яғни әлем чемпионатына бар барынша өнерімізді көрсету болды. Және ол қолымыздан келді. Да, у нас дальше большие цели. Алда жоспарларымыз өте көп. Осымен тоқтап қалмаймыз. Әлі де халықаралық турнир, әлем чемпионаты және әлемдік ойындарға қатысып, жүлделі боламыз деген үміттеміз. Бізге бұл спорт түрі өте қатты ұнайды және өте әдемі спорттың бірі. Сондай-ақ бізді қолдаған жанкүйерлерімізге, бізді дайындаған жаттықтырушыларымызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Халықаралық турнирде жүлде үшін барлығы 453 акробат бақтарын сынаған. Сондай-ақ ел намысын Қарағанды облысынан тағы 15 спортшы қорғаған. 12-18 жас арасындағы сайыста 6-шы орыннан көрінген Роман Лукин мен Алеся Кравченкованың да мерейі үстем болыпты. Байрақты бәсекеде бапкердің үмітін абыроймен ақтаған спортшылардың алдағы жарыстарға деген сенімі арта түсті. Бірімен 15 сәуір аралығында Бельгияның Антверпен қаласында өткен халықаралық турнирда біздің спортшыларымыз өте жақсы өнер көрсетті. Қарағанды облысынан 6 құрама барған болатын. 13-19 санат бойынша Никита мен Анастасия әлем чемпионы атанды. Қойылған тапсырманы жоғары деңгейде алып шықты. Және артқан үмітімізді ақтап шықты. Бұл Қазақстан үшін тұңғыш алтын медаль. Гимнастика федерациясына 4 спорт түрі кіреді. Олар гимнастика, ритмдік гимнастика, спорттық акробатика және батуттан секіру. Қарағанды облысының гимнастика федерациясының президенті Юлия Бадина федерация атынан жеңімпаздар мен жаттықтырушыларға гүл мен ақшалай сыйлық табыс етті. Оның айтуынша бұл өте жақсы жетістік. Қазақстан тарихында бұндай жетістік ешқашан болған емес. Біздің балаларымыз жарады. Біз оларды бірнеше жыл бойы бақылап келеміз және жақсы нәтиже беретін әрдайым білетінбіз. Бізде талантты спортшылар өте көп. Сондықтан менің ойымша бұл біздің соңғы жеңістеріміз емес.
Ел намысын абыроймен қорғаған қарағандылық спортшыларымыз енді қарашайында өтетін Баку қаласындағы әлем кубығына қызу дайындалуда. Ал келесі әлем чемпионаты Женевада өтеді деп жоспарлануда. Жерлестерімізді бізде шын жүректен құттықтаймыз және алдағы жарыстарға тек сәттілік тілейміз.